Қарағанды облысының тумасы Санкт-Петербургте адамдарды құтқарып қалды. Апат салдарынан автобус Мойка өзеніне құлаған. Оқиға орнында өтіп бара жатқан Ерхан Аханов батыл әрекет етті. Қас қағым сәтте ойланбастан басын бәйгеге тіккен азамат оқиға қалай болғанын арнамызға айтты. Толығырақ сюжеттен көріңіздер. Жолаушылар мінген автобустың өзенге құлап кеткені туралы бұл бейне түсірілім барлық әлеуметтік желіге тарап кетті. Бұл оқиға 10 мамыр күні Санкт-Петербург қаласында орын алды. Көпірдің айналасына көп адам жиналып, санаулы адам ғана жолаушыларды құтқару үшін әрекет етуге батылы барды. Олардың арасында Шахтинск қаласының тұрғыны 25 жастағы Ерхан Аханов та бар. Кадрда жігіттің көпірге қарай асығып бара жатқанын көруге болады. Мен басымды бұрғанымда автобустың батып бара жатқанын көрдім. Сол кезде мен еш ойланбастан жолды бөгеп тастамас үшін 5-10 метр жүрдім де көлігімді тоқтатып суға түсу үшін киімімді шешіп сыртқа жүгірдім. Ойланбастан суға секірдім. Қарсы болғандар болды. Оқиға куәгерлері Ерханды тоқтатуға тырысқан, себебі суға секіру оның өмірін қиюы мүмкін еді. Содан кейін Ерхан тросты алу үшін көлікке барып, оны пайдалана отырып, дағыстандық жігіттермен бірге суға түседі. Автобустың төбесінде жеткен олар жолаушыларды люк арқылы құтқарды. Ерхан қажетті алғашқы медициналық көмек көрсетіп, әйел адамның есін жиюына көмектесті. Олар ер адамды құтқарып қалды. Автобус жүргізушісі Динаман. Ерхан Аханов Шахтинск қаласында тұрып, Әлихан Бөкейхан атындағы мектеп-лицейінде білім алды. Ол 10 жасынан бастап бокспен айналысады. Жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионы. Әйелі екеуі 3 жылдан бері Санкт-Петербург қаласында тұрып жатыр. Сонда оқып жұмыс істейді. Ең алдымен адам болу керек, әр адам қол үшін беруге міндетті. Ең алдымен атанамызға әрине оларды өсірген үшін, ешкімді қиындыққа қалдырмай тәрбиелеген үшін алғыс айтам. Елге көмек көрсету керек, бұл ешқандай да ерлік емес, бізді атанамыз осылай тәрбиелеген. Ерхан бұл әрекетті ерлік деп санамайды. Қазақстанның кез келген ер адамы мұны жасай алады дейді ол. Ата-анасы өмір бойы ішкі істер органдарында жұмыс істеген. Әкесі патрульдік полиция қызметінің инспекторы. Анасы ішкі істер министрлігінің мамандандырылған күзет қызметінің қызметкері. Кейіпкеріміздің бауыры қазіргі таңда Қонаевтағы десанттық шабуылдау батальонында әскери борышын өтеп жүр. Ал қарындасы полицияда қызмет ету үшін медициналық тексеруден өтіп жатыр. Ең кенжесі мектеп оқушысы. Олардың барлығы Ерханның әрекеті. Мақтан тұтады. Жарылғап Жағыпар, Николай Шевелев, 5 арна.